Kus belgilerge әуе, темір жол, көлік құралдарымен құс тасымалдауға рұқсат беріледі. Көптен бергі мәселе алдағы жылдың жарты жылдығында шешіледі. Бұл туралы Республикалық құс белгілер қауымдастығының жылдық қорытынды конференциясында белгілі болды. Шараға елдің 14 облысының белсенді құс белгілері қатысты. Жиын барысында бекзада өнердің төңірегіндегі қордаланған мәселелер талқыланып, алдағы жылдың жоспары бекітілді. Төл өнерді насихаттап жүрген құс белгілер марапатталды. Сонымен қатар федерацияға екі вице-президент сайланды. Айта кету керек, құс белгілер қауымдастығы биылғы 7 турнирмен қорытындыласа, келер жылы ауқымды 12 жарыс ұйымдастырмақ. Ортақ мәселелеріміз бар, соны талқылап, шешу жолдарын айқындап, мақсат міндеттерді жолға қойып алдық. Бұндай кездесу бізге керек. Көптен бері айтып жүрген құс белгілердің жарысқа жету мәселесі, жолдың мына көлікте, яғни қоғамдық көлік, мына біздің темір жолда, әуе жолында тасымалдау мәселесі үнемі күн тәртібінде. Сол мәселені шешу, арнайы осыны үкіметке жеткізу, ережеге өзгеріс енгізу мәселелерін ортақ талқылап, пысықтап шешімге келгендей болдық.